Хей, бәріне сәлем, сіздермен бірге мен, Бахалаев. И, достар, бүгінгі видеода біз не істейміз, достар? Бүгінгі видеода біз, қараңыздар, ойындар каналы, достар, сіздермен бірге, иә, мен ойындар каналы. Давайте, бүгінгі видеода мен қазір сіздерге көп-көп рахмет айтқым келіп отыр. Ал біз видеомызды бастаймыз. Бастамастан бұрын осы видеоға лайк басып, арнаға жазылып, комментарий жазып кетейік. Және де қоңыраушаны басқан адамдар өте мықты. Егер қоңыраушаны бассаңыздар, менің де видео шықса, сіздер бірінші болып көре аласыздар. Так что қоңыраушаны міндетті түрде басыңыздар. Ал, достар, біз бастаймыз. Кеттік. Айтпақшы, достар, менен видео, сіздерден лайк. Ал кеттік. Ойындар каналына кірдім. Және де қараңыздар, менде бірінші видеоға кіремін. Менің бірінші және екінші арнама тіркеліңіздер. Ол 24 просмотр алған. Ал міне, қараңыздар. 24 просмотр. Не қосылып тұр? Лайк. Лайк менде қосылып тұр. Прикиньте, 4 лайк, достар. 4 лайк. Қараңыздар. Міне, достар, бір комментарий. Бір рахмет. Один икс бітті. Біз күте тұрыңыз. Ол, достар, міне, екінші видео, ол менде сундук ашу Нус Бравл Лега түсті Леон Спайк деген видео. Нус Бравл, ол бір лайк және 18 просмотр алған. Комментарий жазылмаған. Так что жазып кетейік. Және де менің интро. Менің интром деген видеода 7 просмотр алған. 8 және де бір лайк. Және де күшті өлеңдер мен күшті видеолар деген видео. Иә, сол 23 просмотр алған. 2 лайк. Комментарий жазылған ба? Жазылмаған, так что жазып кетейік. Нита 10 ранг, Джесси 10 ранг көтердім деген видео 6 просмотр алған. 2 лайк. Комментарий жазылған ба? Жоқ. Так что жазып кетейік болғанда. Brawl Stars ойнаймыз, екі большой ящик аштым деген видео 9 просмотр алған, 2 лайк. Комментарийні көрсетейік. Жазыңыздар, жазыңыздар. Нус Бравл ойнаймыз, сундук ашу қазақша Нус Бравл деген видео, ол 2 лайк, 13 просмотр. Және де бір комментарий, мен Нұрбол дейді. Нұрбол деген менің досым. Қараңыздар, достар, сіздерге көп-көп рахмет. Мен бір күнде 10 просмотр, достар. Қараңыздар, Пикачу ойнаймыз, бірінші бөлім. Міне, осы видеода бірақ лайк жоқ. Қараңыздар, лайк жоқ, бірақ просмотр өте көп. 11 просмотр көз алдында. Жаңа, так, қараңыздар, бір комментарий. Ол мен жазамын. Осы видеода бір лайк, 3 просмотр болуы тиіс. Ал сіздер бір лайктан бір, хотя бы бір лайк басқан жоқсыздар. Бірақ 3 просмотр деген 11 просмотр. Сіздерге көп көп рахмет. Ал мынаны мен кеше салған, бір күн бұрын салғанмын, 3 просмотр. Ғажап. 6 просмотр, достар. Охренеть. Комментарий жазылмаған, бірақ 6 просмотр. Енді мынау кеше салғам тоже. Қалай монтаждайды? Майнкрафттан команда блок деген жеті шығару қазақша Майнкрафт. Және де қалай монтаждайды бірінші бөлім, келесі видео ертең. Екі бір күнде 2 просмотр. Ема, 3 просмотр. Ема. Қараңыздар, комментарий жазылмаған. Достар, осы үшін сіздерге көп алғыс айтамын. Не, ал ол канал, қараңыздар, видеоларын бүкіл, міне, плейлист, мен көре алатын каналдар, міне, тіркелген осылар. Және 113, достар, 113 максимальный просмотр. Ал енді, достар, кеттік, бірінші каналға кіреміз. Міне, достар, біз бірінші каналға кіріп келіп жеттік. Және де, достар, бұл жақта да сіздерге рахмет. Неге десеңіздер, қараңыздар, 7 подписчик. Және де 2 май, 2 апта өткен, 2 майда челлендж түсіреміз. Міне, 9 просмотр алған. Қош, міне, қараңыздар, 10 лайк. Ойбай, мынау лайк басылып кете береді менде ше, басылып кете. Біз қазір, күте тұрыңыздар. Міне, достар, қараңыздар, қанша просмотр: 10 просмотр, 3 лайк, бірақ комментарий ашылмаған мына жақта менде. Және де Нульс Бравл Старс немесе Нульс Бравлдан пассивка немесе гаджет түсірудің тәсілдері, ол 5 просмотр алған, бірақ 6 просмотр, ал 2 лайк, комментарий ашылмаған. Ал артқа қараңыздар, артқа сальто, сальто айналу және тәсілдері 6 күнде үйрену. Достар, қараңыздар, 33 просмотр. Сіздерге көп көп рахмет, достар. 1 дизлайк, 4 лайк, 34 просмотр, 4 лайк. Рахмет көп көп. Және Пиар қарындасымның каналына, Пиар, 10 просмотр алған, 2 лайк, ая, 10 просмотр. Оны скоро блог шығады осы каналда. Бұл 16 просмотр алған, 4 лайк. 16 просмотр, 4 лайк. Маған кім жазған? Арай дейді. Міне, Арайдың каналы, қарындасымның каналы. Көрдіңіздер ма? Және просмотрлар, міне, қазір вообще бүкіл видео менде осындай. Бұл каналда бес ақ видео. Және понравились каналы Миго, ол канал 76 просмотр. Достар, кеше ғана 63 еді, 76. Сіздерге көп көп рахмет, достар. Осымен менің видеом аяқталды. Сіздерге осы видео ұнады деген ойдамын. Лайк басып, комментарий жазып кетейік және де арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басыңыздар бағанағыдай да. Ал осы видеоны көргендеріңізге рахмет соңына дейін. Ал сіздермен қоштасатын мен, Баға один xbet. Бәріне пока пока, достар. Ойнап айтамын ойындар каналы. Бәріне пока пока, чао, келесі видеода көріскенше.